Сериал бітірмеген екен. Ненің арасында? Сон жауап ма? Сериал қызық жеріне кеп бітіп қапты ғой. Дұрыс. Бұл жаңағы кейбір дін дұшпандары жаңағы дін ішіне іріткі салған кезде ол сырттан мәлімет әкелмейді. Сол діннің ішіндегі мәліметпен қарсы шығады. Олар Құранды алды. Құран мойындағандықтан емес. Мұсылмандарды іртік салу үшін. Құранда айтады Алла Тағала. Біреуге ажал келетін болса, ол бір секундқа алдын кейін келмейді. Қай секундта жан тапса деді, сол уақытта кетеді деді. Енді олар соны біліп алды. Так, оны ұстады. Олар Құранға иман келтіргендіктен емес. Не істеу керек? Мына хадисті жоққа шығару керек. Хадис Бұхарида келген. Яғни сендердің мұсылмандар Бұхариларың өз дағиф хадис келтіреді деген сияқты әңгімені алға тарту. Сөйтіп оның ішіндегі біраз үкімді хадистердің негізіне балта шабу. Сосын не істеді? Ана жерде Әзірейіл періште келеді, кімнің Мұсаның жанын алуға. Сөйтіп есік қақпай баса көкте кіріп келген кезде хадисте жазылған нәрсе, Мұса оны бір береді. Сол кезде ана көз шығып кетеді. Сөйтіп ол қайтады. Алла тағала, я Раббым дейді, сенің пендең менің көзім шығады. Алла тағала оның көзін қайта сап береді. Сөйтіп қайтадан Мұсаға жібереді. Енді осы хадис дейді, бұл Құранға қайшы, бұл негізсіз, бұл өтірік хадис дейді олар. Олар бір хадисті өтірік деп, бір исламға жанашып отырған жоқ. Жаңа исламның негізгі Құраннан кейінгі дұрыс кітаптардың қатарына жататын Бұхаридің ішіндегі хадистерді жоққа шығару. Көрдіңіздер ме? Шубха сал. Енді бұл оқиғада ғалымдарымыз қалай түсінеді, көрдіңіздер? Бұл хадис Құранға қайшы емес. Біріншіден дейді. Құранда не деді? Кімге қай уақытта ажал келетін болса, сол уақытта өледі деді. Ал енді Әзірейілдің ол Мұсаға келгендегі уақыты дейді, ол дәл сол уақытта өледі дегендігіне дәлел жоқ. Түсіндіңіздер ме? Бір. Екіншіден дейді, оның көзін шығарып жіберген кезде дейді, ол Жібірейілді, Әзірейілдің көзін шығарған жоқ. Әзірейілдің адам бейнесінде келген былайша көлеңкесі ол. Түсіндіңіздер ме? Ол өзі нұрдан жасалған. Ол анадай образға енді. Ол соның ғана көзін шығарған. Бір. Үшіншіден айтады, бұл жерде рұқсатсыз кіргенді адам қол көтерсе, ол шариғатта күнәсіз болып есептеледі. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан ол жаңағы Әзірейілдің сол уақытта келуі Мұсаға, оның именно сол кезде жанын алу керек дегенге дәлел жоқ ой хадисті. Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл хадистердің өзін имам Маліктің радиаллаху анхудың шәкірті былай деп айтқан. Әс-сүннатун мудиллатун илля лил-фукаха. Сүннет фақиқтардан басқаларды адастырады деген. Егер адам бұны ғалымдардың түсінігімен түсінбесе, ол адастырады. Расында да адам ана ойлап қалады, қалай ол Әзірейіл жанын алуға келіп тұрса, ана ұрып жіберді, кейін кетіп қалды. Алла тағала Құранда кешікпейді деп атыр. Немесе ерте келіп қоймайды деп атыр. Значит, мынау дұрыс емес деген сияқты ойға кетеді. Ал ілімді адам болса, оны жаңа ғалымдар түсініп айтты ғалымдар. Біріншіден деді, ол Әзірейілдің сол уақытта келгенде сол уақытта өледі деген еш жерде жоқ қой. Түсіндіңіздер ме? Сол сияқты екіншіден жаңа ол рұқсатсыз кірді. Ол кезде адамның қару қол жұмсауға хақысы бар. Түсінікті? Алла разы болсын, намаздарыңыз болды. Құдай қаласа, иншалла келесі жол жолығамыз. Асықпай қамаңыздар дәрістен, қап кетсеңіз де түсінбей қаласыздар. Аз да болса көп тигеріңіздер, орамал, тон болмай, жол болақ деп қазақшалық қояйық.